Алгыс айтуу парызым. Осы устанымды устанган Шымкенттик этнос өкүлдөрү айтулу дата карсаңда мерекелик иш-чара уюмдаштырды. 7-нчи жыл катарынан тойланып келе жаткан мейрамды мегаполис тургундары жогору деңгээлде атап өтүүдө адетке айналдырган. Өйткөнү алгыс айтуу халык арасындагы бирликти, ынтымактастыкты нагайтат деп эсептейт. Мен бүгүнкү иш-чаранын эң жакшысы бул адамдарды Казакстан боюнча улуттардын басын кошуп бириктирип ауыз биршиликке шакырады, интимакка шакырады, агайынгершиликке шакырады. Казак халкына миңдемин рахметимизди айтамыз, бас ийемиз, алгысыбызды билдиребиз. Жаксылык болсун, элимиз аман болсун, байрагыбыз ар вакытта бийиктен көрүнө берсин. Эч кимге Казакстан муктаж болмас. Улт арасындагы татулук пен сыйластыкты арттыруу максатында өткөн шарага 100дөн аса адам катышты. Жыйынга атсалышкан өзбек, түрк, уйгур жана орус улутунун өкүлдөрү казак элине эрекше алгыс билдирди. Сондай-ак шарада ата-баба рухуна куран багышталып, ас берилди. Алгыс айтуу күнү деп мен бүтүн Казакстан халкым. Ким болуудан катуу азыр осы Казакстанда жашап аткан баардык калк өкүлдөрүнө өзүмдүн кандасым, жандасым болгон казак халкыма өзімді шексіз алғысымды айтамын. Өйткені біз осы Қазақстанда тұрар екенбіз. Бейбітшілікте, ынтымақта тұрып жатырмыз. Бұған Аллаға шүкір айту керек. Әрине, бүтін елімге аспандарымыз ашық, дендеріміз сау, тыныштығымыз мәңгі болсын деген келеді. Мерекелік шараны қалалық өзбек этномәдени қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Бүгінде аталған бірлестікте 30-дан астам адам жұмыс істейді. Олар этнос өкілдерінің татулығы үшін қызмет етеді. Әрі барлық мерекенің ерекше аталып өтуіне атсалысады. Еліміздің бірлігі кетпесін дейді. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Сол үшін ынтымағымыз кетпесін. Қазір мына осындай заманда басқа мемлекеттерде қандай соғыс, ұрыс болып жатыр. Соларға қарағанда біздің мемлекетте сондай тыныштық болып жатқанда, халқымыз тыныш өмір сүріп, осындай шаралар өткізіп жатқанымызға Құдайға мың қатыра шүкір айтып, мысалы үшін бір-бірімізге алғыс айтып, құтты болсын айтамыз. Ұйымдастырушылар мұндай шараны жыл сайын өткізіп отыру жоспарда бар дейді. Өйткені бұл мерекенің еліміз үшін маңызы зор.